Кейбір мемлекеттерге қатысты санкциялар жаһандық заңды бұзады. Алматылық сарапшы Бекнұр Кесеков осындай пікірде. Оның айтуынша, санкциялық қысым жер бетіндегі миллиондаған адамның өмірін қиындатып жіберді. Кері әсері қазірдің өзінде жекелеген елдерге әсер етуде. Қасым-Жомарт Тоқаевтың Германия канцлерімен және осы елдің жетекші компанияларымен кездесуі экономикалық ынтымақтастыққа ықпал етеді дейді сарапшы. Бұл қазіргі жағдайда өте өзекті. Тәзір көріп тұрсыз, жан жақта блок, санкция, соның арқасында бізге тауар да жеткізбей жатыр, бізде өзіміз тауарымызды жеткізе алмай жатырмыз. Сондай сияқты мысалға бізге бәрі кедергі болып тұр. Соның бәрі болмау үшін біздің президенттің ұсынысы деп ойлаймын. Мен оны қолдаймын. Дүниежүзіндегі саяси лидерлер, көшбасшылар солар осыны ойлап, талқылап және болашақта дұрыс ұсыныс жасайды деп ойлаймын.